Assalamu alaikum, hürmetli görmen. Almaty telearnasının tikeli eferinde qorqındı jañalıqtar studiyada ärtisim Ayaulum Kölçigit. Jäne Talant Aimbetov bugünkü şıqarlımdan köretindermiz. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Президент қандай пәрмен берді? 24 жастағы қыз 9-шы қабаттан секіріп ажал құшты. Қайғылы жағдайға қатысты тергеу басталды. Қарағандыда бала өлімі болған көшеге бағдаршам орнатуға атқамінерлер асығар емес. Мәселе қашан реттелмек? Қасым Жомарт Тоқаев жаңадан жасақталған үкіметке 10 бағыт бойынша тапсырма берді. Бектенов бастаған құрамның басын қосып кеңейтілген отырыс өткізген президент 2029 жылға дейін экономика көлемін 450 миллиард долларға жеткізу керектігін айтты. Яғни еліміздің жалпы ішкі өнімі жыл сайын кемінде 6%-ға өсіп отыруы керек. Сонымен қатар мемлекет басшысы бюджет және салық саясаты, инвестиция тарту, мемлекеттік сатып алу сынды салаларда жасалуы керек жұмыстарды жіпке тізді. Өмір Серікбекұлы толығырақ тарқатады. Қасым Жомарт Тоқаев сөзінің басын Әлихан Смайловтың жұмысына алғыс айтумен бастады. Бұрынғы үкімет басшысы кезінде еліміз дамуын тоқтатпағанмен қолға алынған жұмыстар сәл баяу жүрді дейді Қасым Жомарт Тоқаев. Сондықтан жаңадан жасақталған үкіметтің қызметіне жаңа серпін қажет. Олжас Бектеновтың командасына берген алғашқы тапсырмасы бюджет және салық саясатының тиімділігін қайта қарау болды. Президенттің ойынша соңғы 5 жыл ішінде бюджет тапшылығы 11 триллион теңгеден асып кетті. Қаржы министрлігі былтырғы табыс жоспарын алдын ала төленген осы жылдың салықтары есебінен орындағаны белгілі. 600 миллиард теңге көлемінде қосылған құн салығын қайтару уақытша тоқтатылды. Демек бюджет мәселелері бизнестің айналымдағы қаражат есебінен шешіледі. Әлі шешімін таппаған тағы бір мәселе бюджетті бөлу тәртібі. Ол экономикалық белсенділікті арттыруға бағытталмаған. Қаражат күнделікті мәселелерді шешуге жұмсалады, стратегиялық мақсаттар соның көлеңкесінде қалады. Үкімет шығыстардың экономикалық пайдасы барынша жоғары болуына баса мән бере отырып, оның нақты басымдылықтарын айқындауы керек. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев негізгі капиталға салынған инвестицияның ішкі жалпы өнімге шаққандағы үлесі азайып бара жатқанын сынады. Яғни экономикаға жеткілікті қаражат салынбай жатыр. Соның салдарынан алдағы жылдары елдің даму қарқынын сақтап тұрудың өзі қиын болуы мүмкін деп күдіктенеді мемлекет басшысы. Сондықтан ішкі және сыртқы инвестицияны айтарлықтай көбейту керек екен. Қасым Жомарт Тоқаев шетелге жасаған әрбір сапар нақты нәтиже беруі тиіс дейді. Тіпті сапардан келген соң президент немесе премьерге есеп берілуі керек деп есептейді. Аймаққа жеке инвестиция тарту әкімдердің ең басты міндетінің бірі болу керек. Жалпы барлық мемлекеттік орган ел экономикасына мейлінше көбірек инвестиция тартуға баса мән беруге тиіс. Бұл негізгі басымдық. Олардың жұмысы да соған сәйкес бағалану керек. Қасым Жомарт Тоқаев экономиканы цифрландыру ісін жалғастыру және жасанды интеллект технологиясын кеңінен қолдану аса маңызды екенін айтады. Әр министрлікте өз саласына цифрлық өзгеріс жасау картасы болуы қажет деген Тоқаев Сингапур тәжірибесін қолдануға кеңес берді. Нақты айтқанда, жасанды интеллекті арқылы біз экономикамызды қарқынды түрде дамытамыз. Сондай-ақ елімізде ең үздік инновацияларды қолданамыз. Ол үшін жұмысты түбірінен бастауымыз керек. Яғни институционалдық орта қалыптастыру керек. Осылайша Қасым Жомарт Тоқаев Олжас Бектеновтың командасына нақты 10 бағыт бойынша тапсырма берді. Ендігі жұмыс мемлекет басшысы нақтылап берген салаларда аянбай еңбек ету керек. Ал өз кезегінде жаңа премьер президент пәрменін болжытпай орындауға уәде берді. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент әлеуметтік саланың да ақсап тұрған тұстарын көрсетіп берді. Мемлекет басшысы әлі күнге жұмысы жолға қойылмаған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін сынады. Қоғамда жатып ішер жалқаулар көбейгенін айтты. Тиімсіз төлем жұмысын қайта қарастыруға пәрмен берді. Отырыста көтерілген келелі мәселелерді әріптесім Кәмшат Мұхамеджан топтап шықты.
Қазақстанда қазір 4,5 миллионға жуық адам мемлекеттен әлеуметтік көмек алып отыр. Бұл дегеніміз әрбір 5-ші тұрғынға қаржылай қолдау көрсетіледі. Алайда соның басым көпшілігі еңбекке жарамды азаматтар. Алмапыс аузыма түс дейтін масылдар көбейді деді президент. Осыдан барып көмекке нақ мұқтаждардың жағдайы тасада қалып жатыр деп ашынды. Енді бұл жүйені түгел қайта қарау қажет. Тұратын үйі тіпті астында қымбат көлігі бар азаматтарға емес. Көмекке зәру адамдарға көмек берілу қажет. Жалпы азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсету жүйесін қайта қараған жөн. Себебі мемлекеттен көмек алу үшін табысын әдейі азайтып көрсететін адамдар бар. Әлеуметтік көмекті кімге беру қажеттігі адамның кірісіне емес, шығысына қарап анықталуға тиіс. Бұл мәселеде бір нақты шешім қабылдау қажет. Азаматтарды еңбекпен қамту халықты әлеуметтік тұрғыдан қорғаудың маңызды бағыты. Мемлекет басшысы мәміш жүйесіне де көңілі толмайтынын айтты. Бастама іске қосылғанына 5 жыл болса да, әлі жұмыс жүйесіз, бас ауырып балтырсыздаған халық жүйенің шарапатын емес, машақатын көріп шаршаған. Мәселеден президент те хабардар, жылда қазынадан бөлінетін қаржыны көбейткенімен көрсетілетін көмек нәтижесіз. Жаңа келген министр кезек күттірмей қолға алатын бір шаруа осы. Мәміш жүйесінде ең негізгі мәселе жалпы біз оны мойындауымыз керек, біз оны әлі тиімді система қалып келген жоқ. Дүние жүзінде мәміз әрбір нені емхананы азаматтарды деп шақырып көмек көрсетуді қарастырып, ал біз әлі өзіміз деп жүрміз. Осыны ауысты, егер де архитектурасын қаржылық өзгертетін болсақ, осыған келуіміз керек. Президент зейнетақы активтерін нарық талаптарына сай қолдану керектігін де айтты. Қордағы бағытталған қаржы енді өнеркәсіп саласын дамытуға бөлінеді. Мемлекет басшысы жауаптыларға осындай ұсыныс жасады. Десе де жинақтың сақталуын қамтамасыз етуді ұмыт қалдырмау қажеттігін еске салды. Бастама қазіргі құбылып тұрған инфляция үдерісін қалыпты ұстап тұруға мүмкіндік береді дейді экономист сарапшылар. Әрекетшіл бір жобаларды жүзеге асыру үшін әрине президентіміз үкіметке өте көп мәселелерді талқылады. Ең біріншісі мен былай дер едім, осы біздегі мынау инвестициялық климат жақсы деп айтамыз ғой, бізге мына шетелден 27 миллиард долларлық әр жылы тікелей инвестиция келіп жатыр. Олардың енді алдын осы күнге дейін көпшілігі мынау шикізат саласына келуші еді, қазір енді өңдеуші салаға да жартысынан көбі түсіп жатыр дейді. Бұл жақсы үрдіс. Қасым Жомарт Тоқаев жүктеген тағы бір маңызды міндет екі қолға бір күрек таппай жүрген азаматтар санын азайту. Қазір жер-жерде еңбекпен қамту орталықтары жұмысын бастап жатыр. Бұл шаруада жүйелеуді қажет етіп тұр. Президент осы жұмысты уақытылы аяқтау қажеттігін де айтты. Жаңа келген үкімет барлық амал тәсілді зерделеп қолға алсын деп пәрмен берді. Камшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Президент берген пәрменді орындайтын жаңа министрлер кабинеті жасақталды. Премьерден бастап бірнеше министр ауысты. Енді үкіметтің алдында қандай міндеттер тұр, қай бағыттарға назар салу керек? Осы сұрақтарға қатысты тікелей эфирде экономист, сарапшы Мақсат халықтың пікірін білсек. Мақсат мырза, қайырлы кеш. Билікте болып жатқан өзгерістерді көрдіңіз, мемлекет басшысы берген тапсырмаларды да тыңдадыңыз. Айтыңызшы, өткен жылы жалпы ішкі өнім қанша болды? Қазіргі ахуал қандай деп ойлайсыз? Рахмет сұрағыңызға. Қазіргі экономикалық жағдайларға нақты шолу жасап өтсек, өткен жылы жалпы ішкі өнім өсімі 5%-дық өсім болды. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім 13,000 доллардан асты. Бұл жалпы макроэкономикалық көрсеткіш ретінде жақсы көрсеткішті білдіреді. Ал халықтың шын мәнінде әлеуметтік экономикалық жағдайы қандай? Халықтың нақты қолына алып отырған табысы қаншалықты өсіп жатыр? Азаматтардың табыс деңгейі қалай жоғарылап жатыр ма? Міне осы сұрақтарға қарай егер шолу жасасақ, жоқ, экономиканың өсуіне сәйкес халықтың әл-ауқаты да өсуі керек. Бірақ экономиканың өсуіне сәйкес біздің халқымыздың әл-ауқаты нашарламаса өсіп жатқан жоқ. Нақты мәселе осында болып отыр. Сондықтан жаңа үкіметтің алдында ең бірінші кезекте қандай бағдарлама тұру керек десе, ең бірінші бетінде парақты ашқан кезде бағдарламада халықтың әл-ауқатын арттыру деген сөз тұру керек деп ойлаймын. Менің ойымша ол бірінші кезекте кедейшілік мәселесі, ол екінші кезекте жұмыссыздық мәселесі. Қанша адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз? Өзін өзі сәтсіз жұмыспен қамтамасыз етіп отырған адамдардың саны қанша? Осының барлығы айқындалып, осы мәселелердің барлығын шешу жолдары нақты ұсынылуы керек деп есептеймін.
Жақсы, президент салық мәселесіне көңіл аудару керектігін айтып, біраз реформа жасау қажет деп тапсырма берді. Бұл қай бағытта болу керек, сіздің ойыңызша? Шынындығын айту керек, бізде бюджет салық саясатында біраз олқылықтар болып жатыр. Негізінде субсидия дейді мемлекеттік көмектің өзін кейбір салаларға, бермейтін салаларға беріп тастаған, салықтық жеңілдіктер бермейтін салаларға тағы салықтық жеңілдіктер беріп тастаған. Сондықтан да осы мәселе тереңнен талдаудан өту керек. Кейбір салалар өзін өзі толық қамтамасыз ете алады, ешқандай салықтық жеңілдікке зәру емес. Ондай салалардан дұрыс салық жиналу керек. Ал менің ойымша, жалпы қоғамымызда салықтық мәдениет қалыптасу керек. Салық деген ұғымды біздің қоғамымыз, халқымыз және бизнес өкілдері тереңнен әлемдік дәрежедегі де құндылық ретінде қабылдау керек деп есептеймін. Өйткені салықты төлеу арқылы біз бюджеттің тапшылығын жабамыз бір, екіншіден әлеуметтік өзекті мәселелердің шешуіне жол табамыз. Одан бөлек, менің ойымша бюджеттің шығыстары бойынша да үлкен жұмыстар жүргізілу керек деп есептеймін. Және де біздің бизнесімізге, шағын және орта кәсіпкерлікке 3-4 жылдың көлемінде мораторий жарыланған болатын. Осы жылдан бастап салықтық үлкен төлемдер қабылданатын болады. Салықтық органдар тексере бастайтын болады. Осының барлығы енді бизнес үшін үлкен қысым түсірмеуі керек. Үлкен қысым түсірілмей, үлкен жақсы коммуникациялық түсіндірме жұмыстарымен жүргізіліп, және де салықтың қалай төлеу реттіліктері, қандай жеңілдіктер салықты төлеудің режимдері бар екендігі жан-жақты түсіндірілу керек деп ойлаймын. Солардың бірі бөлшек сауда салығы. Қалай қосылған құн салығынан өтіп, бөлшек сауда салығына қалай өтуге болады? Мысалға, осы туралы терең түсіндірулер жүргізілу керек деп есептеймін. Сол кезде ғана бізде жалпы бюджет салық саясатында да дұрыс өзгерістер орын алады. Рахмет, Мақсат Мырза, уақыт бөліп, пікір білдіргеніңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланыста экономист, сарапшы Мақсат Халық болды. Өзге ақпарат, Шымкентте 8-ші сынып оқушысы бір уыс дәрі ішіп қайтыс болды. 14 жастағы қыздың жағдайы мектепте отырғанда нашарлапты. Екінші сабақта өзін жайсыз сезінген ол мұғалімнен сұранған, алайда ұстаз оқушыны сыртқа шығармайды. Мектеп директоры осыдан соң жасөспірімнің есінен танып құлағанын айтып отыр. Тіпті жедел жәрдем келгенше оқушының жүрегі тоқтап та үлгерген. Ақ халаттылар арпалысып жатып, қыз баланың есін жиғызады, алайда ішкен дәрінің көптігінен оны аман алып қалу мүмкін болмапты. Өте ауыр жағдайда алып көрді. Біз приемный покойда оны қысын қарамай, бірден реанимациясына бөлімшесіне кіргіздік. Ол жерде кірген замат тағы үшінші мәрте остановка берді. Оны да завалит еттік. Сонымен онда 46-да науқас өте ауыр жағдайда келіп түсті. И 12-20-да атқарылған интенсивті шараларының қарамастан науқас қайтыс болды. Қазір бұл іске қатысты өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Алдын ала болжамға сәйкес жасөспірім әжесінің жүрекке арналған дәрісін ішуі мүмкін. Айта кетейік, 8-ші сынып оқушысы жер қойнына ертең тапсырылады. Оқушының қолынан қазан айында өткір затпен салынған жарақатты байқағанбыз, бірақ оны жай ғана ермек деп түсіндірді. Сонда да мектеп психологын апарып бірге жұмыс істедік. Оқушының үлгерімі орташа болатын, бірақ спортқа жақын еді. Баскетбол, волейболдан түрлі жарыстарға қатысып медаль алған. Құрдастармен де ешқандай араздығы болған емес. Ал Қарағандыдағы күні кеше болған адам шошырлық апаттан соң тұрғындар бағдаршамның қажеттігін айтып дабыл қағып жатыр. Өйткені жиі қайталанатын жол көлік оқиғасынан бұған дейін талай адам жан тапсырған. Мектепке бара жолда тағдыры үзілген кешегі 12 жастағы балада сол көптің бірі шағымымыз ескерілмейді, өміріміз бағаланбайды деген азаматтар арызын өңірдегі тілшісі тыңдап қайтқан еді. Бала өмірін жалмаған оқиға кеше таң сәріде болған. Куәгерлердің сөзінше оқушы мектепке бара жатыпты. Дәл осы кезде жасөспірімді қатты жылдамдықпен жүйткіген көлік қағып 4-5 метрге дейін лақтырған. Салдарынан бала есін жимастан ауруханада көз жұмды. Ал апаттан есі қашқан тұрғындар болса, дәл осы аумаққа бағдаршам орнатуға жеттеген ұсыныс шағымды әкімдікке сан мәрте жеткіздік деп шырыл қағады. Дегенмен ел сөзін естір құлақ табылмапты. Тайтапрада көлік үлкен жылдамдықта келіп баланы қағып кетті. Біз тірі қалса екен деп тілеп едік. Өкініштісі ауруханада көз жұмғанын естідік. Дәл осылай қала көшелердің ішінде көлікті қатты жүргізуге болмайды ғой. Өте өкінішті жағдай, бір отбасы жылап қалды. Жаяу жүргіншілер жолағы бар жол бойы жарық шамдарына да жармай тұр дейді тұрғындар. Көлік апатының жиілеуіне ол да әсер еткен.
Менің ойымша бала өліміне қатысты қайғылы жағдай үшін әкімдік өкілдерін жауапқа тарту қажет. Олардың да балалары бар емес пе? Осы маңға бағдаршам керек деп қанша айттық. Кәсіпкерлердің де атынан талап қойдық. Ешкім естімейді, әрекет етпейді. Адам өмірі ойыншық емес қой. Қала билігі қайғылы оқиғадан кейін жаяу жүргіншілер жолағы бар аумақ қатаң назарда болады деп отыр. Алайда олар бағдаршам орнату немесе басқа да амалдарды қарастыруға қар кетіп күн жылығанда ғана кіріспек. Әкімшілік полициямен бөлімімен бірге тұрған санадық, сол жерде тұрған өткетін потока аз. Сол үшін бағдаршам сол жерге қойған жоқ. Тиімсіз болды. Алдағы уақытта реконструкция Аманжол көшесінің реконструкциясын бастаймыз. Бала өлімі болған бұл көшеде мектеп пен емханаға сабылған халықтың қарасы қас қарайғанша үзілмейді. Соны ескерген елдің басты ойымы жаяу жүргіншілер жолының жайы. Жергілікті биліктің бағдаршам орнатуға асықпайтынын естіген жұрт жол реттелгенше өмір үзілмесе апат болмаса деп тілейді. Мақсат Бисенаев, Айнар Рақышева, Алматы телеарнасы, Қарағанды облысынан. Автобус құлап кеткен Майқайың Алтын аумағында іздестіру-құтқару жұмыстары қайта жанданды. Бұл туралы өңірлік төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Бұған дейін жұмыс жүргізіліп жатқан жер астында қуыстың бар екені анықталып, іздеу шарасы өзге құтқарушылар үшін қауіпті болғандықтан тоқтатылған еді. Дегенмен кен орны басшылығы құтқарушылар үшін қауіп әлі де сейілген жоқ дейді. Десе де қауіпсіздік ережелері қатаң сақталатынын айтады. Естеріңізге салайық, қаңтардың 4-4-түнде шахта аумағында көлік жолы опырылып, ойыққа құтқарушылар мінген автобус түсіп кеткен еді. Шыңыраудан екі адамның денесі сыртқа шығарылған, ал жүргізуші мен тағы бір азамат әлі табылған жоқ. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Жаңа өзенде 200-ге жуық отбасы апатты үйдің азабын тартып келеді. Қауіпті үйлер қашан жөнделеді? Коммуналды қызмет құны қайда шарықтап барады? Сәтбаев қаласының тұрғындары мәселен айтып бас көтерді. Қызылорда облысында күріш алқабының көлемі 5000 гектарға қысқарады. Шаруалар қалай амалдамақ? Жаңаөзен қаласында 200-ге жуық отбасы апатты үйдің азабын тартып келеді. Шаңырақтың қашан опырылып ортаға түсерін ойлап, үрейлер ұшқандар пәтер жалдап кетуге мәжбүр. Қауіпті үйлер қашан жөнделеді? Тілші бейне материалында толығырақ. Салынғанына 60 жылға жуықтаған мына үйлердің қабырғасы қақырап тұр. Теміржол вокзалына жақын тұрған 9 апаттық үйдің әрқайсысында 16 отбасы тұрады. Едендері қирап, түрлі жәндіктің ортасына айналған. Кәріз құбырлары да шіріп, қолқаны қабат. Шатырларына да шағым көп. Бұған дейін әкімдікке арыз жазып, бірнеше рет көмек сұрасақ та ешкім хабарласпады дейді ашынған тұрғындар. Ешқандай келген комиссия жоқ. Үйіміз деген аварийный состояниеде. Астындағы тұрбалардың бәрі жарылып, су кетіп, қазір деген ішінен ертен жазда бізді отырғызбайды, ис отырғызбайды, шағатын нәрселер отырғызбайды. Үйдің состояниесін жағдайының бәрін түсіріп алдыңдар. Үй деген қопарылып, опырылып жатыр. Ешқандай да әкімшіліктің адамдар келген емес бізге. Тұрғындар биліктен адам шығыны болғанын күтпей, басқа жерге көшіруді талап етумен келеді. Өмірлері үшін алаңдаған біраз отбасы ағайынның үйін жағалап кетті. Кейбірі пәтер жалдап жүр. Мына көне үйлер, кішкене бір сызық түсті, сызық түскесін мына үйлер деген жарылып бастады, сосын мына есік ашылмай қалады. Иә, астынан су ағады. Сонымен квартираға кеттік, мен бар затымызды тастап. Отырмыз квартира, үй жалдап. Қорыққаннан кеттік. О, балдар құласа мына екі этаж үйлер ғой, құласа келін қорқады. Үйде жолдасым бар, инсульт алған. Қазір Жаңаөзенде 40 көп қабатты үйге сараптама қорытындысы жасалған. Оның 26-сына күрделі жөндеу қажет болса, 14-і тіпті сүрілуі тиіс. Реновация бағдарламасын қабылдадық мәслихаттың шешімімен. Бұл реновация бағдарламасы осындай міне күрделі жөндеуді қажет ететін, болмаса жаңағы бұзуды қажет етіліп тұрған үйлерді күреп, орнына инвестор тарту арқылы жаңадан үй салу. Дәл сол тұрғындарға біздер сондай шаршы метр үйін этажымыз сақтай отырып қабатын, дәл сондай шаршы метрін сақтай отырып орнына үй беретін боламыз. Және ол жұмыстар осы Құдай қаласа міне осы наурыз айында бастайын деп жатырмыз. Құрылыс жұмыстарын қолға алғысы келетін мердігерлер де бар. Бір қиыны апаттық үй жалғыз баспанасы болған соң құрылыс біткенше паналайтын жер сұрағандар жетерлік. Енді билік жалдамалы пәтерлерді ұсынып көрмек. Жазира Қуанышбекқызы, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Жаңаөзеннен.
Ұлытау облысының азаматтары коммуналдық қызметтің құны негізсіз көтерілді деп шағым айтады. Бір емес бірден электр энергиясы, жылу мен судың бағасы шарықтағанын көпшілік түсіне алмайды. Әріптесіміз Алтынгүл Төлегенова мәселенің мән-жайын біліп қайтқан еді, көпшіліктің базынасын сюжеттен көрейік. Муслима Шалабаева Сатбаев қаласының тұрғыны, коммуналдық қызметтер үшін өткен аймен салыстырғанда әжептәуір айырмашылықты байқаған ол қаңтар айында келген түбіртектің бағасын көріп шошып отыр. Январь айында квитанция келген кезде айырмашылығы, конечно, бәрімізді удивить етті. Мысалы, мен алдында погорбы деревянный үй ғой, үш бөлмелі. Ол кезде алдында төлеп жүрген 22700 болады. Ал енді негізі осы айда алғанымызда 32 мыңнан асып тұр. Сонда айырмашылығы 9 мың үстінен қосып тұр. Мысалы, мен сіңілім 6-шы районда тұрады, Абай көшесінде. 2 бөлмелі үй, оған келіп тұр квитанция 39 мыңға. Сонда мен сұрайын деп едім, не үшін сонда қосып отыр? Кім бізге оны жауап береді? Коммуналдық қызметтерге жауап беретін Сәтбаев жылу мен сумен жабдықтау кәсіпорнының өкілдері халықты үйленбеуге шақырады және тарифтің өзгеруін қалыпты жағдай деп бағалайды. Өйткені қызмет бағасы 2017 жылдан бер көтерілмеген көрінеді. Ал түбіртектегі көп сома бағдарламаның жаңартылмауымен байланысты дейді мамандар. 2023 жылдың 1 желтоқсанынан бастап Сәтбаев жылу сумен жабдықтау кәсіпорнының барлық коммуналдық қызметтеріне жеке тұлғаларға шамамен 20-23% арасында тарифтер өсті. Осыған байланысты осы 24 жылдың ақпан айында қаңтар айының түбіртегінде қаңтар айының төртегіне төлеген кейбір адамдардың сомасы көп болады. Сонымен қатар біздің кәсіпорын жылуды Қазақмыс дистрибьюшн кәсіпорнынан сатып аламыз. 1 гигакалориясын 3948 теңгеге сатып алып, жеке тұлғаларға 3498 теңгеге сатамыз. Бұл дегеніміз тарифтер өзінді құнын ақтамайды. Бағаның күрт өсуін жауапты мекеме өкілі осылай деп түсіндірді. Демек, уәж айтқан тұрғындарға ендігі де жаңа тариф бойынша төлем жасауға тура келеді деген сөз. Айта кетейік, үкіметтің бүгінгі отырысында мемлекет басшысы тарифтер ұзақ мерзімге белгіленуі керектігін атап өткен еді. Бұл өз кезегінде межелі уақыт ішінде салынған инвестицияны ақтап, инфрақұрылым нысандарын тиісті қалыпта сақтауға мүмкіндік бермек. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысынан. Биыл Қызылорда облысында күріш алқабының көлемі 5000 гектарға қысқарады. Өнім азайып, кіріс тоқтайды деп дабыл қаққан шаруалар су тапшылығының алдын алу үшін қазірден іске кіріскен. Бірнеше жыл қатарынан күн тәртібінен түспеген мәселенің шешімі қандай? Жергілікті шаруалар қалай амалдайды? Қызылордалық әріптесім тақырыпты тарқатады. Күріш көлемін қысқартуға бірден бір себеп жыл өткен сайын Сырдария өзеніндегі судың сарқылуы. Бүгінде мұндағы су көлемі едәуір азайған, ал көктем шыға тіршілік нәрінен тарығатын шаруалардан қазірден ақ маза кетті. Өйткені егін егер аумақ азайса, еңбеккерлердің де өнімі төмендейді, табысы қысқарады. Көптің көңілін алаң қылған мәселеге орган былай деп түсінік берді. Қазіргі таңда Шардара су қоймасына секундына 645 текше метр су түсуде. Төменгі ағысқа 200 текше метр су жіберілді. Оның 200 текше метр судың 100 текше метрі Көксарай су реттегішіне жиналып, 100 текше метрі Қызылорда облысына жіберілді. Қазіргі таңда арыс пен барлық қосқан суды қосқанда Көктөбе су бекетіне, яғни Қызылорда облысына 100 секундына 180 текше метр су келіп түсуде. Топыраққа түскен тұқым дүген сөресіне жеткенше диқандар белуардан бейнет кешетіні белгілі. Танаптың табанынан тіршілік нәрі тартылса, еткен еңбек төккен тер зая кетеді. Сондықтан суды аз тұтынатын сорттарды таңдау тығырықтан шығатын тағы бір амал болмақ. Мәселен, биыл сыр диқандары Украина ғалымдарымен бірлесіп, жаңа сұрыптарды жергілікті ауа райына бейімдеп, аудандастырып жатыр. Былтыр мұндай тәжірибеден ресейлік өнім өткен. Өз кезегінде мұндай шаралар егістікті құрғақшылықтан құтқаруға сеп болып отыр. Сырдария өзенінің су тапшылығын алдын алу мақсатында 2022 жылы үкімет резервінен бөлінген 3 миллиард 600 миллион теңге қаржыға 21 каналдың 225 шақырымы тазаланса, бір дана гидротехникалық нысан жөндеуден өткізіліп, 133 дана насос қондырғылары сатып алынып, 52 ұңғыма бұрғыланды. Бұдан бөлек облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға 141 каналдың 809 шақырымы тазаланып, 321 дана гидротехникалық нысандар жөндеуден өткізілді. Осының арқасында әрине су тапшылығы сезілгенімен
Судан қалған егіс көлемдері болған жоқ. Су тапшылығы сезілсе де, былтыр Қызылорда облысында негізгі дақыл күріш 89 мың гектарға жетіп, қамбаға 500 000 тоннадан астам өнім құйылған еді. Шетелге 45 мың тонна күріш экспортталғаны тағы бар. Ал биылғы меже былтырғыдан 12%-ға аз. Ал аз егіннен мол өнім алу агротехникалық шараларды күшейтуге әкеп тірейді. Суды үнемдеуге өзінің септігін тигізетін дақылдарға көшудің бір емес қиындылығы, бұл жерде бұның көпшілігі қолмен жасалады. Дақылдарды егуден бастап жинауға дейінгі аралықтағы мәселелердің барлығын механикаландыруға көшкен жағдайда бұл диқандардың бетін бері қаратып, суды мысалға 2-2 немесе 3-4 десе аз пайдалануға мүмкіндік береді. Бүгінде аймақтағы алқаптың 60%-ын суландыратын сол жаға магистральды каналына су бөлу басталған. Тапшылықтың өнімге әсерін азайту үшін жергілікті шаруалар егісті әртараптандыруды қолға алмақ. Әрі жоспарға сай күріш алқабының 55%-ы лазерлік тегістеуден өтсе, тіршілік нәрін 15%-ке дейін үнемдеуге мүмкіндік туады. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылордадан. Қазақстандықтар 2030 жылға дейін қалдықтарды қайта өңдеу үлесін 40%-ға дейін жеткізу керек. Жасыл экономикаға көшу жөніндегі тұжырымдамаға сәйкес бұл маңызды қадам. Бұл жөнінде экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев та айтқан еді. Бүгінде қоқыс түрлерін бөліп жинау мәдениетін дамыту үшін білім ордаларында қоқыс жинайтын жәшіктер орнатылып жатыр. Арнайы бағдарлама аясында жүзеге асып жатқан жоба туралы тілші материалында. Жасыл мектеп коллаборациясы ойын және жоба түрінде оқушыларға арналған интерактивті эко-нетворк бағдарламасын қамтиды. Оның арқасында балалар мен жасөспірімдер қоршаған ортаны қорғау мәселелерін зерттеуге қызығып, қалдықтарды дұрыс жинауды үйренеді. Бұның ең басты мақсаты, біріншіден, біз мектепке келе салыс балаларға қоқысты сұрыптауды үйретеміз. Қоқыс сұрыпталады, одан кейін ол қоқыс жан-жаққа қоқыстарды қайта өндіретін зауыттарға таратылады. Білім беру ордасында оқушылардың экологияны қорғауға үлес қосар жобаларына қолдау жасалған. Мәселен, 10-шы сынып оқушысы Мөлдір Бердіғани ғылыми жетекшісімен бірге пластик қалталардың орнын басатын экоқалта жасап жүр. Айтуынша, толық дайындап шығуға бір аптаға жуық уақыт кетіпті. Биопакет жасаған болатынмын. Ол, яғни, суда, топырақта тез шіріп, еніп кетеді. Бізде себебі қазір күнделікті пайдаланып жүрген пластик пакеттеріміз ол 200 жылға дейін ерімейтін болғандықтан бізде қазір проблема болып жатыр, олар өте көп. Сондықтан да біз осыған байланысты осындай жаңадан инновациялық пакеттерді ойлап шығарып жатырмыз. Құрамына бізде глицерин, желатин, су және де пектин қажет болады. Мектептерде арнайы қоқыс жәшіктерін орнатуды жоба авторлары 2019 жылдан бастап қолға алыпты. Қазір ол республика бойынша 20-дан аса мектепте іске қосылған. Мы в 4 регионах, получается, запускали. Қазір жоба 4 өңірде бар, яғни Алматы, Астана, Тобыл, Ақтөбеде. Ол жерлерде өз нәтижелерін беріп жатыр. Енді міне Алматы облысы да қосылды. Бұл жерде маңыздысы балаларды мәжбүрлеу емес, оларды осы мәдениетке бейімдеп, әдет қалыптастыру. Келешекте бағдарламаны облыстың басқа білім ордаларында жүзеге асыру жоспарланып отыр. Қалдықтарды сұрыптап, қайта өңдеу тек экологияға үлес қосу ғана емес, экономикаға қосымша табыс көзі екенін де түсінген жөн. Жансая Олжабек, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, егер бөлісер ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, сондай-ақ әлеуметтік желідегі парақшамызда іске қосулы. Аман сау болыңыздар. Алматы телеарнасынан жаңалықтарды бірінші болып тамашалаңыз.